Ұлттық арнадағы қорытынды жаңалықтар. Ассалаумағалейкум. Кеш жарық. Тізгіншілер Мейіржан Әлібек. Және Айзада Жақсыбек. Дертке дауа, жанға шипа бал қымыз. Шығыста жылқы өсіруді қолға алған Серік Бексайынов ауылын қымызбен қамтамасыз етіп отыр. Қарыздан қайран болмады. Мудис агенттігі Испанияның бір емес 28 банкының несиелік рейтингін төмендетті. Сирия тағы да жанжалға шатылды. Түркия ұшағын атып құлатқан Сирия үкіметіне қатаң шаралар қолданылуы мүмкін. Солай болған. Астанада осындай атпен алмас сөзді алдаспан еткен қаламұшқыр журналистердің естеліктер кітабы жарық көрді. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбековты қабылдады. Министр президентке ауыл шаруашылығының қазіргі жағдайы туралы баяндады. Елбасы елдің агроөнеркәсіп кешеніндегі реформаны жалғастырудың маңыздылығын атап өтті. Ауыл шаруашылығын дамыту еліміз үшін маңызды. Ресеймен, Беларусьпен экономикалық ықпалдастық және республиканың дүниежүзілік сауда ұйымына кіру алдында отандық агроөнеркәсіп кешенінің бәсекеге қабілеттілігін арттыру маңызды рөл атқарады. Соңғы 15 жыл ішінде отандық агроөнеркәсіп кешенін дамытуға 1,5 триллион теңге бөлінген. Тек 2011 жылы ғана бұл салаға 115 миллиард теңге бөлінді. Нұрсұлтан Назарбаев. Мамытбеков сондай-ақ агроөнеркәсіп кешенін дамытудың 2020 жылға дейінгі жаңа бағдарламасының тұжырымдамалары ережелері туралы мәлімдеді. Президент кездесу соңында министрге бірнеше тапсырмалар берді. Елбасының алдында ауыл шаруашылық министрлігінің ағымдағы жұмысының барысы бойынша және агроөнеркәсіптік кешеннің 2020 жылға дейін дамуы туралы жоспарланып жатқан бағдарламаның негізгі концептуалды сұрақтары бойынша елбасын таныстырып, осы сұрақтар бойынша сұхбаттасты. Индустрияландыру ел экономикасын қуатты қылудың, ел өмірін шуақты қылудың алғышарты. Мемлекет қолдауының арқасында бір кездері аграрлы аймақтардың бірі саналатын оңтүстік Қазақстан облысы бүгінде өнеркәсіп өркендеген өңірге айналды. Өйткені жер жаһанға желпіне көрсетер индустрияландыруға арналған картамыз бар. Соңғы 3 жылда бұл өлкеде 59 ірі өндіріс орны іске қосылды. Сондай-ақ бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде 170 кәсіпорынға мемлекеттен 5,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бүгін оңтүстіктегі ірі өндіріс орындарының қатары тағы бірнеше кәсіпорынмен толықты. Соның бірі су мен газға арналған пластикалық құбыр шығаратын зауыт. Өндіріс орны жылына 6000 тонна өнім шығаратын қуаттылыққа ие. Шикізат оңтүстік Кореядан әкелінеді. Қазір зауытта 26 адам жұмыс істеп жатыр. Диаметрі 75 мм-ден бастап 600 мм-ге дейінгі пластик құбырларға сұраныс жоғары. Келген оборудование бізге поставка жасаған компания Краусмахта Германияныңқы жол карты бизнесі бойынша 2020 бізге көмектесіп жатыр. Оның 7% даму фонды төленеді, қалған 7% өзіміздің компаниямыздың өзім ақшалары. Өнеркәсіптік кешенді дамыту үшін осыдан 2 жыл бұрын Шымкент қаласының іргесінен индустриалдық аймақ құрылды. Бүгінде мұнда металлургия, химия және мұнай өнімдері, құрылысқа қажет бұйымдар шығаратын 28 кәсіпорын жұмыс істейді. Биылдың өзінде 800-ден астам жаңа жұмыс орны ашылғалы отыр. Қазіргі таңда бүкіл аудандар мен қалаларда шағын индустриалдық аймақтар ашуды жоспарлап отыр. Барлық ауданда жер телімі бөлінген. Қазіргі таңда Кентау, Түркістан, Шардара қалаларында осы жылдың қараша айында 3 шағын индустриалдық аймақ ашамыз. Индустрияландыру күніне орай бүгін өңірдегі кәсіпорындар өнімдердің көрмесі мен жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Сондай-ақ инвестициялық жобаларды қаржыландыру және өндірісті өркендетудегі қаржы институттарының рөлі тақырыбында дөңгелек үстел басына мәжіліс өткізілді. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмахан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Соңғы 10 жылдың қорытындысы бойынша Қазақ мемлекеті әлемдегі экономикалық өсім қарқыны бойынша көш басындағы үкіметке үштікке енген. Енді қаржылық қыспаққа қауқарсыздық танытпай, осы қарқында жоғалтпау керек дейді экономистер. Олар бүгін Алматыда өткен тұрақты экономикалық дамудың өрісі жетістіктер мен даму мүмкіндіктері атты 3-ші халықаралық конференцияда бас қосты. Жиынның өтуіне Нұр Отанның парламентаризм институты ұйытқы болыпты. Қазақ экономикасының даму мүмкіндіктерін саралаған сарапшылар қарқын бәсеңдеткен жоқ дейді. Керісінше ілгерілеу көп. Бүгінде Қазақстан 182 елмен экономикалық байланыс орнатып, соңғы 5 жылдың ішінде ел экономикасының көлемі 2 есеге жуық ұлғайған. Атқарылар шаруа әлі көп. Ауыл шаруашылығын қарайтын болсаңыздар, шынымен де біз енді дүниежүзінде
бірдам шақтың кезде үшін жөнді керек етіріміз, ал бірақ қарасаңыздар, тек қана бидеймен, ең басы бидей болып тұрғы, а керек көп нәрсе өзіміз көндіргі болады. Сондықтан соң кезде айтылып отқан агросалада біз қазір тек қана бидейміз, сүйек май шығаратын өсімдіктерді, ет өндіретін қарасаңыздар, биылдан басында біз көп жылдар бойы шығармаған, 20 жыл ішінде биыл Россияға қоятын шығарыватырмыз, сыртқа шығарыватырмыз. Жіп шығарыватырмыз дегенде, сол сияқты, енді бұл сала дамытымыз керек. Көмірсутегі шикізатын игеруге арналған қондырғыларды жасайтын қазақстандық компаниялар әлемдік нарықта бәсекеге қабілетті. Тек отандық кәсіпорындарды шет мемлекеттерге кеңірек таныстырып, іскерлік байланыстарды дұрыс жолға қою керек. Қазір Ресей астанасында өтіп жатқан мұнай-газ көрмесі қазақстандық компаниялардың экспорттық мүмкіндігін өзгелерге таныстыру үшін таптырмайтын алаң. Бұл шараға экспорт пен инвестиция жөніндегі Қазнекс ұлттық агенттігінің қолдауымен еліміздің 10-ға жуық компаниясы тегін қатысып жатыр. Көрменің барысын Мәскеудегі меншікті тілшіміз Нұртас Сұлтанұлы баяндайды. Мәскеудегі мұнай-газ көрмесіне бұған дейін 1,5 қазақстандық кәсіпорындар өз бетімен келіп жүрсе, бұл жолы тұңғыш рет еліміздің атынан тұтас павильон ашылды. Осылайша мұнай-газ саласына керекті қондырғылар жасайтын Қазақстанның машина құрастыру зауыттары көпшілікке кеңінен таныстырылды. Қазақстанда осындай компаниялар бар, Қазақстанда осындай зауыттар бар деп көріп жатыр. Бұл көрме қарасақ көп компаниялар, яғни Газпром, Роснефть, Транснефть, үлкен-үлкен Ресей май компаниялар қатысып жатыр. Олар осы май компаниялардан көп қазақ білдірушілер бар осы Қазақстан зауыт тауарларына, осы Қазақстан сервис компанияларына. Мұнай-газ саласындағы тың технологиямен танысу, әріптестік байланыс орнату, тіпті сәті түссе жаңа келісім шарттарды бекіту. Ең бастысы Қазақстанда да бәсекеге төтеп бере алатын компаниялардың бар екенін өзгелерге көрсету. Мұнай-газ көрмесінің отандық кәсіпорындарға осындай пайдасы бар. Қазақ кәсіпкерлері бұл шара әсіресе Ресей нарығына кіру үшін таптырмайтын мүмкіндік деп отыр. Себебі кедендік одаққа біріккелі бері көптеген кедергілер жойылған. Яғни ендігі жерде бірлесіп жұмыс істеу тек тараптардың іскерлігіне байланысты. Қазір ең алғашқы мақсатымыз виза мәселесі ғой. То есть келіп жатқан бізге бүкіл шетелдіктер болсын, көп жағынан қорқатын сол виза. Сондықтан Ресейде де дәл осы мәселе өте актуальны болып тұр деп айтуға болады. Сондықтан біз Қазақстан, Россия, то есть ресейліктер бізге келгенде жұмысты ешқандай виза керек жоқ. Дәл сол сияқты қазақстандықтар да Россия нарығында жұмыс істеп жатқанда ешқандай виза жағынан алдынан бір бүгу болмайды. Сондықтан біз ойлаймын, Қазақстаннан келетін специалистер мұнда жұмысты оңай істейді. Мәскеудегі бұл көрмеге биыл әлемнің 32 елінен 1000-ға тарта компания қатысуда. Шара осы аптаның соңына дейін жалғасады. Нұртас Сұлтанұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден. Ақмола облысы төскейінде төрт түлікті төлдетіп, егін егіп, агроөнеркәсіпті өркендеткен өлке. Жарқайың ауданына қарасты Нахимовка ауылының тұрғындары да ауыл шаруашылығын дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп жатыр. Мысалы, бір жылдың ішінде ауылда 100-ден астам адам жұмыспен қамту 2020 және сыбаға бағдарламасы бойынша өз кәсібін ашты. Мемлекет жарылқаған Жарқайыңның тынысы жайлы Ерболат Төлегенұлы. Жарқайын ауданындағы Нахимовка ауылының тұрғындары мал және егін шаруашылығын қатар дамытып келеді. Назым Мәмбетова мал өсіріп, оны кейін кәсіпке айналдырудың өте тиімді екенін ұққан. Еңбекпен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасымен өткен жылы танысып, жаңа іске бел шешіп кірісіп кетті. Бұл бағдарламаны мен естідім сол ауданның адамдарынан, центр занятостың биржасында. Это сосын ойладым. Ойлап шештім осы шаруаны ашайын деп. Сосын бір кішкене шамалы несие алып, мал алдым. Нашым район также как и. Өткен жылы біздің елде 8 адам несие алды, олардың 4-і мал өсіру мақсатында несие рәсімдеді. Биылғы жылы аталған бағдарламаны жүзеге асыру жұмыстары жалғасуда. Ал Мәнсия Сыздықова несиені мемлекеттік сыбаға бағдарламасы бойынша алған. Қазір ауылдағы білікті кәсіпкер ретінде танымал. Ол жақында 5-ші экономикалық форумға барып, 1-ші Орта Азиялық іскер әйелдер конгресіне де қатысып қайтты. Сыбаға бағдарламасы менен былтыр біз май айында 8,5 миллион теңге кредит алдық. Оған 45 бас сиыр алдық. Бүгінгі күнде 44 бұзау бар. Несие алу үшін кепіл керек. Ауыл тұрғындарының айтуынша банктер ауылдағы мүлікті кепілге алмайды. Сондықтан осыған қатысты талаптарды жеңілдетсе, шараның шаруасы дөңгелене түсер еді. Ерболат Төлегенұлы, Сарбек Құлатайұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.
жұмыспен қамту бағдарламасы Бұқараның әл-ауқатын жақсартып келеді. Шығыста бие байлап, қымыз өндіруді қолға алған тарбағатайлық Серік Бексайынов те осы бағдарламаның қызығын көруде. Кәсіптің көзін, істің ебін таба білетін ол қазір өз ауылын қымызбен қамтамасыз етіп отыр. Болашақта қымызды аудандағы балабақшалар мен ауруханаларға жеткізбек ниетте. Ата кәсіпті қайта жаңғыртқан шаруажайлы Берік Көшербаев. Серік Бексайыновтың шаруа қожалығы Шілікті жазығында орналасқан. Арғаталары заманында осы жерде бие байлап, қымыз баптаған. Міне енді мемлекеттің қолдауымен ол ата кәсіпті қайтадан қолға алды. 2020 бағдарламасында көп рахмет айтамыз. Осында 2 миллион несие алып, 8 бие бір айғыр сатып ап, соның нәтижесін міне балаларым пайдаланып, еңбек алып отыр. Қораға мал бітісімен жастарға да жұмыс табылды. Төрт мезгіл сүтін сауып, саумал әзірлеп, қымызын аштып, сусының түрін көбейткен. Бұл шаруада балалар бір кісідей көмектесіп жүр. Сөйтіп айына бір тоннаға жуық қымыз дайындайды. Халқым өзі сол білетін, мен жылқы сауып, бие сауатымды өздерге заказбен алып кетеді, магазиндерге қоямыз, бәлісілерге таратпақ ойым бар. Ауруларға 130 ауруға ем деп естейм, сол халыққа ем болсын деп ойлаймын. Келешекте сауындық жылқыбасын көбейту жоспары бар. Ойлағандары Қазақтың ұлттық сусынымен аудандағы балабақшалар мен ауруханаларды сусындату. Жалпы былтыр Тарбағатай ауданында жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына 22 адам қатысқан. Олардың жартысы қазір мал шаруашылығы, қалғаны кәсіпкерлік салада жұмыс істеп жүр. Мал шаруашылығының деңгейіне келіп келсек, жылқы малы, қымыз сату, асыл тұқымдар, қаралар алған шаруашылықтар бар, қой шаруашылықтар бар. Енді кәсіпкерлік бағытына келсек, жаңағы наубайхана, өзіміз аудан әкімі тапсырмасы бойынша, әр шағын ауылға бір-бір наубайханадан ашып бердік, 20-20 бағдарламасы бойынша. Ал биыл жыл басынан бері аудандық жұмыспен қамту орталығы 54 жобаны бекітіпті. Оларды жүзеге асыру үшін бюджеттен 126 миллион теңге бөлінген. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Фермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы. Әлемнен аз кем. Moody's агенттігі Испанияның бір емес 28 банкының несиелік рейтингісін төмендетті. Аталған мекеме мұндай шешімді Мадрид Еуропа одағынан 100 миллиард евро көмек сұрағаннан кейін қабылдаған. Ал Испанияның қаржы институттары тұрғын үй бағасы күрт төмендеп, шығынға шаш етектен батып отыр. Олардың 16-сының рейтингі осыдан бір айдан астам уақыт бұрын құлдырады. Moody's сарапшыларының пікірінше, шетелден қарыз алғанмен Испанияның жағдайы түзеле қоймай, қайта берешегі тіптен молайып, экономикасы әлсірей бермек. Ал Сирия үкіметінің басы тағы бір дауға қалған секілді. Түркия мен Сирия арасындағы ұшақ дауы шарықтау шегіне жетіп, аймақты соғыс қаупіне ұрындырып отыр. Екі әуе техникасы шабуылға ұшырағаннан кейін Анкара Дамаскіні жазасыз қалдырмайтынын ескертеді. Бұл жанжал немен аяқталады? Сауалға тілшіміз жауап іздеп көрді. Бүгін екі ел шекарасындағы ахуал соғыс қаупін еске салады. Басты себеп жұма күні Сирия мен Түркия арасындағы халықаралық әуе кеңістігінде түріктің әскери ұшағы F-4 Фантом атып түсірілді. Ал осыдан бірер сағат бұрын Түркия премьер-министр Тайып Ердоған ел аумағында жоғары әскери дайындық жарияланғанын парламент алдында хабарлады. Сонымен қатар Анкараның өтініші бойынша НАТО кеңесі шұғыл мәжіліс өткізді. Және де Түркия Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіне шағым түсіріп, аймаққа Сириядан қатер төнгенін ескертіп отыр. Анкараның тағы мәлімдемесіне жүгінсек, құлаған фантомды іздеуге аттанған келесі бір ұшақ Сирияның шабуылына тап болса да құлаудан аман. Ол жаққа біздің іздеу және құтқару тобымыз аттанған болатын. Солардың қатарында Каса деген ұшақ бар. Өкініштісі сол, бұл лайнер Сирияның шабуылына ұшырады. Сыртқы істер министріміз бен әскери қолбасшымыз Дамаскіге хабарласқаннан кейін ату тоқтатылды. Бүлент Мырзаның сөзіне сенсек, Түркия Сирияны жазасыз қалдырмайды. Алайда НАТО жарғысының 4-ші бабына сәйкес Түркияның өз одақтастары алдында қауіп жөнінде дабыл қағуға толық еркі бар. Ал бөтен елге әскер кіргізу туралы шешімді НАТО-ға мүше елдердің сыртқы істер министрлері қабылдауы тиіс. Дамаскінің мәлімдеуінше түріктің шабуылдаушы ұшағы Сирия аумағына енгесін құлатылды. Осы елдің сыртқы істер министрінің өкілі Жихат Максуди айтқандай, бұған дәлел ретінде табылған лайнер бөлшектерін келтіруге болады. Бұл Сирияның әуе кеңістігін бұзу болып саналады. Зымыранға қарсы жүйеміз сырттан келген ұшақты дер кезінде анықтады. Ол біздің аумағымызға 100 метр биіктікте сағатына 800 шақырым жылдамдықпен бағытталған. Сондықтан түрік ұшағын зымыранмен емес, зеңбірекпен құлаттық. Сенбесеңіздер, оның құйрығына тиген уақытыңыздың көріңіздер. Қазір түріктің ұшты-қиылы жоғалған әуе техникасын іздеу операциясы жалғасып жатыр. Бірақ ізім қайым кеткен екі ұшқышты тірідей табу мүмкін емес тәрізді. Ал Солтүстік Атлантикалық альянс мемлекеттері шұғыл жиын өткізіп, Сирияны айыптап мәлімдеме жасады.
осылайша Түркия одақтастардың үлкен дипломатиялық қолдауына ие болып отыр. Дегенмен Анкара үшін Сирияға күш көрсету оңай емес. Себебі Еуропаданың сыртқы саясат және қауіпсіздік жөніндегі үйлестірушісі Кэтрин Эштонның өзі түрік үкіметін ұстамдылыққа шақырады. Арстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Боливия үкіметі Амазон орманы арқылы жол саламыз деп байырғы үндістер ұрпақтарының үлкен қарсылығына тап болды. Наразы тайпа ауқымды құрылысқа жол бермеу мақсатында екі айдан бері шеру өткізіп жатыр. Оған қатысқан 5000 адам мемлекет астанасы Ла-Пасқа дейін 6000 шақырым жолда жаяу жүріп өткен. Айшылық алыс сапар осыдан 28 күн бұрын Тринидад қаласына басталды. Қолдарына ту ұстаған үндістер президент Эва Моралеспен бетпе-бет кездесіп өздерінің базыналарын жеткізбек. Айтуларынша үлкен магистраль салынатын болса, жасыл желектер оталып, тіршілік жойылып, ғасырлар бойы өңірге көрік берген табиғатқа орасан нұқсан келмек. Ал шенеуніктердің ойынша $450 миллион жоба іске асатын болса, Качабамба және Бене департаменттер арасындағы ұзақ жол айтарлықтай қысқарар еді. Ел жаңалықтары президент жандағы адам құқықтары жөніндегі комиссияның төрағасы мәжіліс депутаты Қуаныш Султанов ОБСЕ-нің аз ұлттар жөніндегі комиссары Кнут Воллебек мырзамен кездесті. Кездесу барысында тараптар Қазақстандағы адам құқықтары жайын сөз етті. Қуаныш Султанов ұлтаралық және дінаралық татулықты одан әрі нығайту мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы айтып берді. Өз кезегінде еуропалық мейман Қазақстанның аз ұлттар мен ұлыстар құқықтарын қорғауда үлкен жетістікке жеткенін, өзге елдер қазақ тәжірибесі сүйенуі тиістігін жеткізді. Ұлттық заңнаманың заманауи талаптарға барынша сай келетіндігіне көңілі толатындығын айтты. Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы қазақ еліне көп ұлтты полиция қызметін құруды ұсынды. Еліміздің ішкі істер министрлігі мен Қазақстан халқы ассамблеясымен бірлесіп құрған жобада осындай ұсыныс жасалды. Бүгін Астанада осы жобаның тұсаукесері өтті. Оған сәйкес белгілі бір аймақта қай этностың тобы көп шоғырланса, өңірдегі тәртіп сақшыларының басым көпшілігін сол ұлттың өкілдері құрауы қажет. Дүниежүзілік тәжірибе көрсеткендей, бұл полиция қызметін жетілдіруге мүмкіндік береді деп сендірді халықаралық сарапшылар. Әрбір полиция қызметкері осы Қазақстан ерекшелігін білу керек. Және туып өскен жерінің қандай этнос өкілдері бар, олардың мәдениеті қандай, олардың тілі қандай, олардың ұстанымдары қандай, соны біліп, соларға сіңіріп, сонымен жұмыс жасаса, жалпы қарым-қатынастардың мәдениетін қалыптастырса, меніңше оның нәтижесі әлдеқайда жоғары. Қазіргі қолданыста қылмыстық кодексте кемшін тұстар көп. Сондықтан бас прокуратура кодекстің жаңа нұсқасын әзірлеп жатыр. Бүгін ведомство жанындағы қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Бас прокурордың бірінші орынбасары Йоган Меркельдің айтуынша, жаңа жоба сотқа дейінгі өндіріс уақытын қысқартуға, тергеу органдарының жұмысын жеңілдетіп, ең бастысы істі болған адамның құқын аяқ асты қылмауға ықпал етпек. Қазір қарасаңыздар, бүкіл біздің саясатымыз, құқық саясатымыз бәрі халықаралық шарттарға соған сәйкес келуге. Президентіміз айтып жатыр, біз қабылдадық саясатын политикасын, соны біз қазір бәр жағынан ойрындап жатырмыз. Сол үшін жоғарғы сол бас прокуратура, басқа мемлекет органдары өзінің өзгерістерін қазір біздің адамдарға жеңіл болу үшін, адам құқықтарына жеңіл болу үшін өзгерістерін соған ізгертіп жатыр. Қорғаныс саласының қырандары саналатын аэроұтқыр әскерінің құрылғанына биыл 12 жыл. Осыған орай Талдықорғандағы нөмірі 37-ші десанттық шабуылдау бригадасында оқу жаттығу жиындар өтті. Десантшылардың білегі мен білетіні тағы бір рет сыналды. Сайып қырандардың дайындықтарын тілшіміз Данияр Болысбекұлы да бақылады. Аэроұтқыр күштері біздің әскердің элитасы саналады. Мұндағы қызметке бойына ойысай темірдей тәртіппен жүріп тұратын, жасқануды білмейтін сарбаздар алынады. Бүгінгі жиында жауынгерлер өз біліктіліктерін паш етті. Бірі биіктіктен секірсе, енді бірі нысана көздеудегі дәлдігін, келесісі әуе шабуылына қарсы қолданатын техниканы еркін меңгергендерін байқатты. Ел басымызға Нұрсұлтан Абиш Назарбаев көп-көп рахмет. Өте қаз көтеріп жатыр. Тәжікстан несіне, учениесіне барғанда қарағанда біздің өте қару жағымыз, техника жағымыз өте мықты жағынан көрсеттік. Киім жағынан, әскери киім жағынан қарасаңыз өте мықты дейміз. Біз әрқашанда дайымыз. Әсіресе ланкестер Қоқан-Лоқы көрсетіп жатқан шағын ауылды азат ету операциясы ерекше. Мұнда десантшылар үйлесімді шабуылдау мен қоян-қолтық ұрыстағы шеберліктерін көрсетті. Жауынгерлердің дайындығына Ұлы Отан соғысының ардагері бұрынғы десантшы Хасан Боранбаев өз бағасын берді. Оны қай солдат болсын, биік мәртебеде. Танкист болсын, биік мәртебеде. Летчик болсын, а десант сол биік мәртебенің төбесіндегі мәртебе. Мен солай санаймын. Балалар энергично әзірленіп учениеде
қатты кереседі екен. Әлі балкондап жүргендер жоқ. Направление, стремление бұл жетеді, тек ойлағандары күшті мұқты. Оларды ойлауға болады, шөтеке мұқты жігіттеріміз бар деп. Нөмір 37-ші десанттық шабуылдау бригадасы еліміз бойынша халықаралық жедел әрекет ететін ұжымдық қарулы күштер қатарындағы жалғыз құрылым. Бригаданың материалдық техникалық базасы заман талабына сай. Әзірге халықаралық оқу-жаттығу жиындарында сарбаздар елімізді жерге қаратқан жоқ. Данияр Болысбекұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан. Солай болған. Осындай тақырыппен алмас сөзді алдаспан еткен қаламы ұшқыр журналистердің естеліктер кітабы жарық көрді. Алғашқы ұжымдық жинақтың тұсаукесері Астанада өтті. Бұл басылым ақпарат айдында әрдайым алғы шепте жүретін журналистердің кәсіби қызметте бастан кешкен оқиғаларына толы. Тіпті бұқара назарынан тыс қалған тың хикаяларды оқи отырып, салмақты саланың ішкі тірлігіне саяхат жасауға болады. Байланыс және ақпарат қызметкерлерінің күніне орай өткізілген жайдары шара жайында тілшіміз Алмат Абдраман. Жадыдағы жазбалар жүректен шықса, жаңғырық қағазға қатталып ұрпаққа ұсынылса ұлағат. Өйткені естелік кешегінің көзі өткеннің өнегесі. Алтасқа да таспаға да басылмаған қалам иелерінің бастан кешкен қызықты оқиғалары ортаймақ емес. Журналистер қауымы көбірек өмірде болып жатқан оқиғалар туралы қоғамдық, саяси, әлеуметтік, мәдени мәселелер жөнінде жиі мәселе көтереміз, жазамыз. Ал бірақ өз басымыздан өтіп жатқан нәрсені көп жариялай бермейміз. Бұндай жағдай көп деген журналистердің басынан өткен және қызықты оқиғалардың көбісі әлде де жарық көретін шығар алда деп ойлаймын. Кітаптың алғашқы беті көзге түскен мақала. Тәуелсіздіктің алғашқы жылында мемлекет басшысының ұлықтау салтанаты кезінде тудың құлай жаздағаны есте қалды. Абырой болғанда президент туды қағып алды деп жазады танымал журналист Сауытбек Абдрахманов. Расында оқиға солай болған. Әрине жұрттың бәрі айтып жүретін оқиға сахнадағы тудың кенеттен құлап кеткендігі, президенттің ту сыртындағы туды ерекше бір жылдамдықпен қағып алып қалғандығы, осы арқылы жұрттың бәрі енді қазақтың туы жығылмайды, қазақтың туы осы желбіреген күйінде тұра береді дегенде ерекше бір әсермен шыққан сәтін айттым ол мақалада. Кітаптың тұсаукесер рәсімінен кейін 30 республикалық және бір қатар өңірлік бұқаралық ақпарат құралдарының басшылары марапатталды. Олардың елеулі еңбектері ескеріліп еленді. Солардың бірі жас журналист Қамбар Ахметов. Оның айтуынша шараны ұйымдастырған бас редакторлар клубы журналистердің әлеуметтік әлеуетіне баса назар аударып отыр. Журналистердің әлеуметтік жағдайына назар аударуда бас редакторлар клубы мысалы пәтер мәселесіне көптеп соның шешілуіне атсалыспақ ниетте. Ағымдық ақпараттан уақыт тауып, осылай журналистер күніне орай бас қосқан бас редакторлар бір жасады. Бұл да болса, қаламын қайрап, талабын шыңдап жүрген жастарға үлгі. Алмат Абдраман, Айқын Дәлел, Ұлттық арна. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын деген. Астанадай ару қала салдырып, өнер иелеріне әркез қамқор болып жүретін елбасына балет бишісі Гүлфайрос Құрманғожа үнемі тілеулес болып жүреді. Қиын қыстау кезеңде елден кетіп, қиырда өнер көрсетіп жүрген қазақ қызын президент Назарбаев елге шақырып, баспанамен қамтып бар жағдайын жасайды. Сол жақсылығын ешқашан ұмытпаймын дейді балет бишісі. Өнер иесімен тілшіміз тілдесті. Ел экономикасы тұрақтала қоймаған тәуелсіздіктің алғашқы жылдары өнер адамдарына оңай тиген жоқ. Театрлар тоқырауға ұшырады, концерттер, жол сапарлар саптылды. Осы өлара шақта күнкөріс қамышын бірталай өнер иелері шетел асты. Соның бірі балет бишісі Гүлфайрос Құрманғожа болатын. Алматыдағы Абай атындағы театр жөндеуге жабылып, жұмыссыз қалған биші Ресейге шақырту алады. Қысылтаяң шақта мұндай ұсыныстан бас тартуға мұрша болмады. Сөйтіп алдымен Қазан қаласында, одан әрі Мәскеу театрларында еңбек етті талай жыл. Алайда өз еліңде қайдан болсын, осы тұста елбасы жырақта жүрген қазақ қызын қайтадан елге шақырды. Елбасы арқасында елге оралдым, ет жақындарымның ортасына. Бұл 2000-ші жыл болатын. Осы Астанадағы Күләш Байсейітова атындағы опера және балет театрынан жұмыс ұсынды. Бірден баспана берді, яғни алаңсыз өнермен айналысуыма бар жағдайды жасады. Соның арқасында жұмысқа жан тәнімен беріліп, үнемі басты партияларда билеймін.
Бұл әртіс үшін үлкен бақыт. 2006 жылы Қазақстанға еңбек сіңірген қайраткер атандым. Елбасы үнемі талант иелеріне қанат бітіріп, өнер адамдарын әрдайым қолдап құлпашта отырады. Сол үшін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа айтар алғысым шексіз. Балет бишісі болу Гүлфайрус Құрманғожаның бала күнгі арманы еді. Қаржыдай ғана қызының бұл қалауын әкесі алғашында қолдай қоймады. Десе де осы тылсым өнерді игерсем деген талпынысы артып, ақыры 9 жасында Алматыдағы Селезнев атындағы хореографиялық училище табалдырығын аттады. Содан бері балет оның өмірлік серігі. Ал сахнадағы серігі Жандос Әубәкіров. Өнерде екеудің жұптары жазылған емес. Біз сахнада жарасымды жұппыз. 8 жыл бойы бірге жұмыс істейміз. Үнемі басты рөлдерді ойнаймыз. Екеуміздің биіміз үнемі әсерлі шығады. Бір-бірімізді тілсіз ұғамыз, бір-бірімізді толықтырып тұрамыз. Сахнада мұның бәрі маңызды. Есілдің сол жағалауында опера мен балеттің теңдессіз театры бой көтеріп келеді. Жақында есігін айқара ашқалы отырған зәулім ғимарат әртістерді қанаттандырып қана қоймай, балет өнерін биік белеске көтерері хақ дейді Гүлфайрус Құрманғожа. Гүлжазира Ғалиқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Тараздық балғындар Астанаға жол тартты. Аталған саяхат оқушыларға арналған Астанамен танысу ортақ бағдарламасы бойынша ұйымдастырылып отыр. Елорда сәулетімен барлық облыстардан 12 және 14 жас аралығындағы 500 бала танысып қайтпақ. Астанаға бара жатқан 22 жамбылдық баланың дені оқу озаттары, әртүрлі пән олимпиадаларының, білім бәсекелерінің жеңімпаздары. Арасында аз қамтылған және көп балалы отбасынан шыққан балалар да бар. Олар 2 күн бойы Астананың көрікті жерлерін аралап, әсем ғимараттар мен мәдени орталықтарды өз көздерімен көрмек. Айтпақша, сапарға аттанып бара жатқан жамбылдық оқушылардың бірде-біреуі елордаға бұрын соңды барып көрмеген. Мен Астанаға баруды кішкентай кезімнен армандайтынмын. Және де көптеген Астанада ғимараттарды көргім келеді. Әсіресе айта кететін болсақ, Хан Шатыр, Бәйтерек, пирамида барлықтарын көргім келеді. Шыны керек, жаз түссе қыдыруға ниет еткен жұртшылықтың елордаға жете алмай қиналатыны бар. Әсіресе батыс облыстағы ағайынның, өйткені жолаушылар көп, ал вагондар аз. Астана күні қарсаңында бұл олқылықтың орны толды. Бүгіннен бастап елордаға Маңғыстаудан қатынайтын жолаушылар пойызына жаңа 7 вагон қосылды. Астанаға күні ара қатынайтын бұл пойыздың вагондары осы заманға құралдармен жабықталып, жолаушының барлық талабы ескерілген. Бір сөзбен түйсек, артықшылықтар көп. Жаңа дүниенің аты жаңа. Бұл вагондардың бұрынғылардан айырмашылығы өте көп. Әр көпеге теледидар қойылған. Дәліздің екі шетіне сырттағы іштегі ауа райы, жергілікті уақытты көрсетіп тұратын монитор орнатылған. Вагон меңгерушісінің бөлмесіндегі тамақ жылытатын қысқа толқынды пеш жолаушыларға арналған. Қалаған уақытта пайдалана алады. Ұлттық өрнек терезе перделеріне әдемі ажар береді. Мұндай су жаңа вагондарды Алматыдағы вагон жөндеу зауыты жасаған. Техникалар ресейдікі. Ресейдікі. Осы вагонға арнап жасалынған. Сапасы өте жоғары, сыртқы қабықтары темірден жасалынған. Осы вагонның дірілдегеніне жол бойындағы соған бәрі арна есептелін жасалынған. Бұл пойыз елордаға күн ара қатынайды. Бұған дейін 9 вагоннан құралған пойыздың сапына жаңа вагондар тіркелді. Енді 16 вагон болады. Жолаушылар да жақсы жаңалықты қуана қабылдап жатыр. Астана бағытына бұл менің екінші рет жүруім. Кіргеннен ақ байқалып тұр, вагонның іші жақсы, талапқа сай, тазалық нормаларының бәрі сақталынған. Балаларға қауіпсіздік ремендері тағылған, балалар түнде құлап кетпейді, бәрі жақсы, таза. Жақсы барып, демалып барам деп қуанып отырым. Жаз айларында демалатын жолаушы өте көп. Бурабайға бару үшін ұшақпен ұшуларына барлығының жағдайлары көтермейді. Ал пойызға билет тапшы орында жоқ. Міне бұл пойыздардың жаңа вагонмен толығуы осындай кедергілерді жояды. Резвебіл Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан. Өзге де жаңалықтар, қарағандылық археологтар біздің дәуірге дейінгі 2-ші мыңжылдықтың бірінші ширегінде өмір сүрген адамдардың мәйіттері жерленген қорымды тапты. Нұраталды ауылының маңында осымен 2-ші жылы жүргізіліп жатқан қазба жұмыстарының нәтижесінде табылған қорымда